Тілі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады деген Ахмет Байтұрсыновтың қанатты сөзін Абай Сәдуақасұлы үнемі жадынан шығармайды. Ол тіл төңірегіндегі талай көкейкесті мәселелерді көтеріп, газет журнал беттеріне жазып, жас ұрпаққа ана тіл ата-бабадан қалған аманат, біздің бүгініміз бен ертеңіміз дегенді айтып келеді. Абай Сәдуақасұлы 1965 жылы Жамбыл ауданы Қаракестек ауылында дүниеге келді. 1991 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін тәмамдаған. Ең алғашқы еңбек жолын Алматы облысы Күрті ауданы Ақши ауылында кеңшар жұмысшысы болып бастады. Шұғыла, Талғар газеттерінде тілші болып қызмет жасады. Сондай-ақ 2010 жылы Қазақстан Республикасы премьер-министрі кеңсесі ұйымдастыру жұмысы және аумақтық даму бөлімінің бас сарапшысы, бас инспектор болып жұмыс атқарған. Ал 2015 жылдың қазан айының 23 жұлдызынан бастап таңбалы мемлекеттік тарихи-мәдени және табиғи қорық мұражайы республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорнының директор лауазымына тағайындалды. Абай Сәдуақасұлы қоғамда өзекті мәселелерді қозғап, халқына адал қызмет етіп келе жатқан білікті журналист, қоғам қайраткері. Ол қазақ тілінің деңгейін көтеру, мәдени руханиятына дем беру мақсатында газет журнал беттеріне мақала жазып, мәселе төңірегінде ылғи сөз қозғап отырады. Абай ағаның аудармашы екенін біреу білсе, біреу білмейді. Мысалы, 2004 жылы Хабар телеарнасында қазақ тілінде алғаш рет көрсетілген Асау жүрек телехикаясының мазмұнын өзгертпей, үндестік заңын сақтай отырып аударды. Сонымен қатар, тіл мәселесін қозғап, бірнеше кітаптарында жарыққа шығарды. Менің ойымша, әрбір азаматтың негізгі міндеті, парызы ол өзінің еліне, халқына қызмет ету деп білемін. Сол міндеттердің бірі әр халықтың халық екенін айқындайтын негізгі факторлардың бірі тіл екендігі белгілі. Сондықтан да бүгінгідей бір қоғамдық құрылымнан келесі қоғамдық құрылымға өтіп жатқан өз алдына тәуелсіздік алып егемендік еліп отырған шақта тіл мәселесіне ерекше көңіл аударылуы тиіс деп ойлаймын. Сондықтан да өзім ерім дейтін, өзім қазақпын дейтін әрбір азамат осы қазақ тілінің тұғыры биік болуына, тамыры терең болуына атсалысу қажет. Тіл жанашыры Абай Сәдуақасұлының қоржынында адал еңбегі үшін алған мақтау қағаздары мен алғыс хаттары жетерлік. Астананың 10 жылдығы медалімен, Қазақстан Республикасының Конституциясына 15 жыл, 20 жыл медалімен және құрмет орденімен марапатталды. 2015 жылы маусым айында Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың шешімімен туған жерге тағзым атты байқауда ауыл тірегі номинациясында жеңімпаз атанды. Ал Сәдуақасұлы Абай туралы айтар болсақ, оның атқарған істері ұшан теңізде үгі болып, көптеген игі істерді атқарды. Мәселен, 2004 жылы республикалық үздік аудармашылар байқауында жүлделі орынға ие болды. Аударманың сәттілігі соншалықты, үкімет мүшелерінің арасында өткен байқау солардан да жақсы, былайша айтқанда жылы лебіздер білдіргенін естіді. Енді аударма саласында бірнеше фильмдердің аударып, оны халыққа, Қазақстанға кеңінен таратты. 30 жылдан бері осы шама шарқымыз келгенше осы мемлекеттің тілін, қазақ тілін беделін асқақтатуға шамамыз келгенше үлес қосып отырмын деп ойлаймын. Осы 30 жылда әр жерде қызметте болдық, әр түрлі жерлерде болдық, бірақ қайда жүрсек те осы әйтеуір тіліміздің қадір қасиетін жоғарылатуға әйтеуір бір адамдай үлес болсын деп ойлаймын. Қазір 2 жылдан асты мен осы таңбалы қорық мұражайында кейде бір қызметін атқарып отырмын. Осы қызметке келгенде осы біздің қорық мұражайының мән маңызын насихаттау, осы терезе түсіндіру, осы таңбалы шатқалына баратын туристердің санын арттыру жөнінде де тиісті шараларды қолға алып жатырмыз. Қаламы жүйрік, ойы ұшқыр журналист, қоғам қайраткері ел ішінде сабырлығымен, мейірімділігімен ерекшеленеді. Ол 2015 жылы
1 қыркүйектен бастап 12 жетім балаға балабақшадан тегін 12 грант тағайындады. Ал 2015 жылдың қыркүйек айында мектепке жол шарасы барысында жетім және көп балалы отбасыларына киім-кешектер әперіп, алғыстары мен үлкендердің баталарын алған. Бүгінде бұл үрдістен таймай мектеп асханасын тұрақты еппен қамтамасыз етіп отыр. Оқысының еңбек жолында да үлкен жетістіктері бар, жемістері бар. Сонымен қатар барын бағалап, жоққа қолын созған азамат екендігін айта кеткім келеді. Өзінің туған өлкесі Бұрған ауылында мектеп салып, сол ауылдың балалар шашырамасын деп, сол жерден үлкен, сол үлкен жайлылықтан тұрып, іс-шаралардың ұйымдастырылуына үлкен атсалысқан меценат азамат. Өз еңбек еткен Талғар ауданында да спорт мектебін ашып, Жаңалық ауылында. Сол жерде ашылуына ұйытқы болып, ұйымдастырушылық танытып, елдің басын қосып, үлкен бір іс-шара жасаған азамат. Мен ел жанашыры ретінде ұрпағымыздың ана тілінде сөйлегенін қалаймын. Сондықтан ана тіліміздің мәртебесі биік, беделі жоғары болуына аянбай үлесімді қосамын. Ана тілімнің өшкені мен үшін кеудемдегі жанымның шыққаны. Абай Сәдуақасұлы.